Жаратушы Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде, біз сені күллі ғалам үшін рахым етіп қана жібердік деп айтқан. Адамзаттың ардақтысы, көркем мінездің өшпес үлгісі, сүйікті пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, дүниеге келген айының қарсаңында ұйымдастырылған мәулетке келген жұрттың қарасы көп. Алматы қаласындағы Республика сарайында өткен рухани кештің тақырыбы – тәлімгер пайғамбар тағылымы. Себебі ол күллі адамзаттың ұлағатты ұстазы. Серік Қаридың қасиетті Құран кәрімнің аяттарын тілауат етуімен басталған игі шара мәулет жырын оқумен жалғасты. Соңыра жиынға арнайы келген Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Серікбай Қажы Ораз жиналған көпшілікке жүрекжарды лебізін жеткізді. Мен өз атымнан және барша момын мұсылманның Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының атынан бүгінгі мәулет мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Алланың елшісі Расулулланың үмметке қалдырған ең ұлық тағылымы мен ғибраты бұл көркем мінез құлық болды. Өткен өз хадисінде «Иннама буисту ли утаммима макаримал ахлақ» мінез құлық пен ақлақтың керемет үлгісін, ең озық үлгісін мен жеткіздім дейді. Алланың елшісінің сүннетімен егер біз өмір сүретін болсақ, онда екі өмірдің бақытына жетеміз. Онда біз мықты иманды қоғам боламыз. Сол кезде біздің отбасыларымыз мығым болып, тату-тәтті өмір сүреді. Және біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шапағатына лайықты үммет боламыз. Міне осындай мақсатта бүгінгі мәулет кеші өтіп жатыр. Халықтың ықыласы өте керемет. Халық жылдан жылға осы мәулетті сағынышпен, ынтызарлықпен күтетін болды. Неге? Себебі халық Алланың елшісі, Алланың сүйікті құлы, адамзаттың ардақтысы Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды сағынады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен өткен рухани кештің барысында Аллаға мадақ, адамзаттың соңғы елшісіне салауаттар айтылды. Шараға арнайы шақырылған өнерлі жандар ақ пейілін әнмен жеткізді. Ал халықтың арасында рухани, әрі әзіл-сықақ дүниелермен танымал өнер қырандары театры кезекті тәрбиелік мәні зор сахналық қойылымдарын көрсетті. Біз өте қатты қуаныштымыз осы жерде жүргенімізге. Сәлде сахнада ән айтып тұрып, пайғамбар сағынып деген ән айттым, саллаллаху алейхи уассалам. Сонда өзім ән айтып тұрып ойда болдым. Мен Аллаһ тағала шүкір осындай кешке мені осындай жүргізгеніңе, әйтеуір кешесінде жүрсек те жүргізгеніңе шүкір, атсалысып жатқанымызға шүкір деп өзім қатты толқып кеттім жаңа сахнада тұрып. Бір күнде екі рет өткізілген мәулет кеші көрермендерді ыстық ықыласқа бөледі. Жиналған көпшіліктің жүзінен Алла елшісіне деген ерекше құрмет пен сағыныш байқалды. Әсіресе сахнадағы дүниелерден халық мол рухани тәрбие мен ғибрат алды. Кешке келген әрбір көрерменге муфтият тарапынан сыйлық кітаптар табысталды. Бүгінгі мәулет мерекесі барша мұсылман бауырларға мүбәрәк болсын. Осындай жақсы кештеріміз көп бола берсін. Баршаларыңызға Алланың нұры жаусын. Бұл бүкіл жалғыз біз емес, бүкіл мұсылман баласының өзінің туған күнінен өзінің мерекесінен артық көретін үлкен мереке. Міне бүкіл Қазақстан халқы осы мерекеге келгенімен құттықтаймын. Алла тағала бізге нәсіп етті. Міне келесі жылда осы мерекелерге аман есен халқымыздың жетуін тілеймін. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын дүниеге келуі ұлы жаратушының ғаламға сыйлаған ең үлкен нығметі мен жақсылығы. Екі дүниенің сардары пайғамбарымыз Мұхаммедтің өнегелі өмірін болашақ ұрпаққа насихаттап, дәстүрлі дініміздің қадір қасиетін түсіндіруде мәулет айының маңызы зор. Халықтың рухани дүниесін байытып, имандылығын күшейтуді мақсат тұтқан игілігі мол шараны ұйымдастырушыларға Алла разы болғай. Қуаныш Сейтқанов, Алмас Қалиев, Асыл Арна.